Ал Ақтөбе облысы Алға ауданындағы құс фабрикасы өнімін екі есеге дейін ұлғайтпақ. Кәсіпорында озық технологиямен жабдықталған құс соятын цех салынып жатыр. Жоба құны 400 миллион теңге. Сонымен бірге 40 мың тауыққа арналған үш үлкен қораның құрылысы жүргізілуде. Облыс халқын тауық етімен қамтамасыз етіп отырған фабрика 10 жыл бұрын ашылған еді. 10 жылдың ішінде кәсіпорын дамуын тоқтатпады. Колхоз тарағаннан кейін ескі фабриканы заманауи үлгідегі кешенге айналдырды. Германия мен Голландиядан бройлер семіртетін қондырғылар алды. Инкубациядан бастап, дайын өнімге жеткізетін технология тиімділігін дәлелдеді. Тәулігіне 8 мың құстың еті дайындалады. Биыл өнім көлемі одан да артады. В этом году закупили новый убойный цех. Биыл құс соятын цехқа арналған жабдықтарды сатып алдық. Яғни еңбек өнімділігі артатын болды. Қосымша үш қора салынып жатыр. Осының бәрі кешеннің қарқынды дамуын көрсетеді. Бүгінгі таңда жылына 1720 тонна өнім шығарып отырсақ, алдағы уақытта 4000 тоннаға жеткіземіз. Фабрика өніміне сұраныс бар, қала дүкендерін толық қамтамасыз етіп отыр. Өзге облыстармен қатар Ресейдің бірнеше өңіріне жіберіп келген еді. Енді рубль бағамындағы өзгерістерге байланысты келісімшарттар қайта қаралып жатыр. Шығынға батпау жағын ескеруіміз керек дейді басшылары. Жаңа цех ашылғаннан кейін өнімнің түрлері көбейеді. Бұрын бройлер тұтастай дайындалса, енді бөлшектеліп, іш құрылысына дейін пайдаға жаратылмақ. Мемлекет шығарылатын еттің әр келісін 50 теңгеден субсидиялайды. Инкубатордан шыққан балапандар бір айдан аса бапталады, оның азығына да баса мән беріледі. Фабрика жанында дәрумендер қосылған жем дайындайтын цех бар. Өзім баяғыда сапқоз кезінде 17 жыл жұмыс істедім. Әлмәлі жемін шашасын, суын құясын, температурасын қарайсын, падежін жинайсын, айту тыным таппай айту. Осы 36 күнге дейін біздер өсіреміз. Фабриканың қуаттылығы артып, өнім көлемі ұлғайғаннан кейін сату нарығы да кеңейеді. Ресейдің бірқатар облыстары мен Башқұртстан тұрғындары Ақтөбеде дайындалған құс етінің дәмін татады. Саудада тартымды болу үшін сыртқы қаптамасы да жаңартылмақ. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысынан.